бір осы дүниеде жақсылық жасағыш бір адам бар дейді. Жақсылық жасағыш адам. Өз жүрегі ақ пейілді адам да, өз жағдай төмен адам болса соған ақша береді, ауырып қалған адам болса соған дәрі-дәрмегі апарады, үй жоқ адамға үй береді, басқа береді. Бірақ Құдайға сенбейді. Жақсы адам да, өте жақсы адам. Жақсылық жасағыш адам да, бірақ Құдайға сенбейді. Ол енді не істейді? Ондай адамның халі, күйі не болады десе, ол адамның жағдайы, жақсылығы, барлығы осы дүниеде қалады. Осы дүниеде қалады. Өйткені оның ішкі мақсатын қараңызшы, қарапайым осы дүниедегі психологияменен ақ қараңызшы, не үшін жасады, миссиясы не оның? Оның не үшін жасады бұның барлығын десе, мен осы жұртшылыққа жақсылық жасасам өзімді адам сезінем, өзімді бақытты сезінем, мен бақытты болам, мен адамдарға керек болам. Осылай деп айтады, болды. Өйткені ол арғарай шыға алмайды. Оның руханияты, ең рухының көтерілген жері өзінің ішіндегі сезімі ғана кішкентай ғана сезімдер. Бір сезімнен артық рухы көтерілген жоқ. Байқайсыз ба? Басқа әлемге шыққан жоқ. Осы дүниенің шеңберінің ішінде қалып кетті. Сол үшін әділеттіктен де болады, қарапайым нәрсе болады. Не ексең, соны орасың. Бұл дүниеде сондай емес пе? Бір ыдысқа не құясыз, соны төңкерсеңіз, сол ғана шығады. Басқаша нәрсе шықпайды. Ендеше ол адам бүкіл бәріне жақсылық жасаса да, бүкіл бәріне осы енді мейірімін төгіп қанатын жайып өтсе де, ол ақыретін ойламағандығы үшін, Құдайды танымағандығы үшін баратын жері басқа жер. Жәннат емес бірақ. Өйткені ол жәннатқа сенбейді. Жәннатқа сенбеген адам қалай жәннатқа барады, айтыңызшы. Ең қарапайым нүкте.